Астана – Қазақстан Республикасының елордасы. Бүкіл Еуразия кеңістігіндегі ең жылдам дамып келе жатқан мегаполистердің бірі. Соңғы 20 жыл ішінде қала елдің іскерлік, қаржылық және инновациялық орталығына, инвестиция салу үшін ең тартымды қаланың біріне айналды. 2018 жылдан бастап елордада Астана халықаралық қаржы орталығы жұмыс істеуде. Қала сауда, коммуникация, көлік және құрылыс секторынан бастап өнеркәсіп өндірісіне дейін экономиканың түрлі салаларында кең мүмкіндіктер бере отырып, өсіп және дамып келеді. Мұнда машина жасау, металлургия, тамақ және химия өнеркәсібі өркендеуде. Инновацияларды дамытуға және жаңа технологияларды енгізуге ерекше назар аударылуда. Астананың индустриялық инновациялық дамуына екі арнайы экономикалық аймақ – Астана жаңа қала және Астана Технополис арнайы экономикалық аймақ ықпал етуде. Олардың аумағында арнайы құқықтық режим қолданылады және барлық қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз етілген. Қалада барлық өңір үшін жоғары кәсіби кадрлар даярлайтын 36 жоғары оқу орны бар. Астана Еуропа мен Азияны қосатын Орталық Азиядағы ірі көлік торабына айналып келеді. Мұнда негізгі темір жол және автомобиль магистральдері өтеді. Нұрсұлтан Назарбаев атындағы халықаралық әуежай Астананы әлемнің бүкіл ірі қалаларымен байланыстыра отырып, тәулік сайын 140-қа дейін рейс қабылдап шығарады. Астана неліктен инвестордың дұрыс таңдауы? Өйткені бұл қарқынды дамып келе жатқан қаржы секторы, дайын инвестициялық шешімдер, дамыған коммерциялық инфрақұрылым және өсіп келе жатқан жылжымайтын мүлік нарығы, білікті кадрлар, көлік логистикалық хаб. Астанаға, шексіз мүмкіндіктер аумағына инвестиция салыңыздар.